Маңғыстауда аңшылықты кәсіп еткен Алдаберді Ақшабаевты танымайтын жан жоқ. Ақсақал 80-нің сеңгіріне шықса да, аң аулап қақпан құрады. Облысты айтпағанда өзге өңірлерден де малға қасқыр шапса, бәрі Алдаберді аңшыны іздеп келеді. Кезінде бүкіл ауыл тұрғындарын аңның етімен асыраған атақты аңшымен кездескен Аягөз Оралбайқызы айтсын. Сайырдың тоқ кеткен бұзауы соларды жеп тынчытпай жүрген қасқыр ет, осыны алғасын тыныш болды ел. Жарма елді мекенінің тұрғыны Алдаберді Ақшабаев биыл 83 жаста. Соңғы рет осыдан 3 жыл бұрын ауылдың тыныштығын бұзған түз тағысын қақпанына түсірген. Ол аң аулауды әкесінен үйренгенін айтады. 10 жасында қақпанына түлкі мен қарақұйрық түсіпті. Кейін еңбекке араласқан шағында көкжал алуға машықтанған. Қасқырды аулау оп-оңай емес қой, оп-оңай емес қой. Ол жыртқыш осы. Мына тау бар күнге қарап тұрған міне тона Мырзайырдан бер қарата. Егіздің құмы дейтін бар, соның ішіне туғат. Қасқыр бір туғадан мен 11 күшікті екі рет алдым. Аңшылық қазақтың байырғы кәсібі. Кезінде ауыл тұрғындарының азығы даланың аңы болды. Алдаберді аңша келген аңның етін бүкіл ауыл болып бөліп жеген. Біз жаңағы ненді көргенбіз, аштықтың шет жағасын. Он жоқ. Енді бәрі азық үшін, азық үшін. Қарақұйрық бар аулайтын, қоян бар, қоян жол жасайды, қоянға қақпан құрады, қақпан құрамыз. Мынау қақпанның серіппесі, мынаны қандауыз дейді. Алдаберді ақсақалдың қақпан құруға келгенде қолы епті әрі шымыр. Әлі де қажыр қайраты қайтпаған қария аңға шықса бос қайтпайды. Ақсақалдың замандасы Есқуат Әжмағамбетовтің айтуынша, аңшының 3 жылда 100 қасқыр аулаған кезі болыпты. Ал ертеректе ел аумағына өтіп кеткен гиенаны қақпанға түсіру үшін Алдаберді аңшы арнайы шақырылған. Гиена дейтін ірі жыртқыш аң Қазақстанға келіп үстірттің үстінде жылқыны қоймай, соны осы Алдаберді қақпан құруға арқылы ұстады. Көздегенін алмай қайтпайды. Сонда енді дарын, әкесінен ар жағынан дарыған дарын. Алдаберді Ақшабаев аңшылық кәсіппен қатар тракторшы мамандығын меңгерген. Көлік жүргізіп ауылдарға ауыз су тасыған. Бүгінде еңбегінің жемісін көріп отыр. Ұл қыздан тараған немере шөберенің ортасында бақытты ғұмыр кешуде. Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы.